Саламатсыздар ма студенттер. Қазақстанның ежелгі және орта ғасырдағы тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы 14-15 ғасырдың бірінші жартысындағы дешті қыпшақтағы саяси жағдай. Яғни орта ғасырлық осы кезеңде, яғни 14-15 ғасырлардағы құрылған мемлекеттер. Оларды қатар өтетін болсақ, алтын орданың ыдырауына байланысты қазақстан жерінде Қазақстан жерінде бірлесті мемлекеттер құрылған болады. Тағы орда, Моғолстан, енді осы мемлекеттердің өзіндік орны сол кезеңдегі сол кезеңнің саяси даму бағыты, тарихи даму үстінде алған орны, кейінгі қазақ хандығының құрылуында, қазақ халқының қалыптасуында белгілі дәрежеде атқарған рөлі болды. Солар туралы да қарастыратын боламыз. Бірінші енді шығыс дешті қыпшақ және жетісу оңтүстік қазақстан территориялары моңғол дәуірінен кейінгі кезеңде сол территорияларды мекендеген халықтар біріге бастайды. Бұл 14-16 ғасырларда қазақстанның бір бөлігі түркістан деп аталады. Яғни осы кезеңнің бастапқы сатысында дешті қыпшақтағы орта азиядағы Қырғызстан мемлекеттеріндегі моңғол дәуірінің ыдырау өткізуі бірнеше мемлекеттер болды. Олардың алдында елімізде ақ орда. Ақ орда туралы айтатын болсақ, яғни ақ орда 13-14 ғасырдың басында шығыс дешті қыпшақ жерінде болған мемлекет. Ең бірінші мемлекет Қазақстан жерінде пайда болған ең ірі бірінші мемлекет. Ал осы ақ орданың негізін қалаушылар Рошының үлкен баласы орта жүзі. Рошының екі жүзінде маған. Енді осы орда деген туралы, ақ орда туралы мынандай сол кезі орта ғасырға дейінгі мәліметтер бар. Рашид Дадиннің дерегі бойынша Рош ұлысының шығыс бөлігін, яғни сол қанатын сол көзінкерсік кезінде Рошы осы ұлы орда ежен Рошының мекені орта ежен дейді. Ал Әбілғазының айтуынша осынау жерді Рошының яғни тынысы бату 13-ші ғасырда бекітілген болатын. Енді қарап отырсақ, бұл деректердің ішінде Рашид Дадиннің пікіріне біз қосыламыз. Орта жалпы осы ақ орда тарихына қатысты деректер орта ғасырлық Мойна Дина Танзида, Фазалақ Ибн Рузбехан Исфаханида, Мухаммед Хайдар Дулатида, солардың еңбегіне сүйеніп отырып, Якубовский, Греков, Семенов, Елехановта, Батырка, Құрбанғали, Өтеміс Қажы, Гумилев, қазіргі кезде Қозыбаев, Бәкен Кешулина сияқты авторлардың еңбектерінде қарастырылды. Жалпы ғалымдар осы ақ орданы қазақтың алғашқы мемлекет деп тұжырымдайды. Және біз оған келісеміз. Осы ақ орданың тарихы негізінен шартты түрде үш кезеңге бөлінеді. Яғни айта кететін болсақ, алтын орданың құрамында болған кезеңі бірінші, одан кейін алтын ордадан тәуелсіздігін алған кезеңі, одан кейін әмір темірге қарсы шапқыншылығы. Содан кейін орыстан ұрпақтарының әбілқайыр билігіне қарсы күрестер нәтижесінде ақ орда яғни қазақ хандығы атауымен қайта жаңғыруы деп сонымен Рошы осы өзі бізге белгілі өзінің территориясын осыны екіге бөлді оң қанат және сол қанат оң қанатын батыл басқарды ал сол қанатын орда ежен басқарды және осы ақ орданың ертеректегі атауы бұрын қалайша басқаша аталғандығы туралы да мәліметтер бар. Яғни Греков, Якубовскийлер араб қасы деректеріне сүйене отырып 14-ші ғасырдың басына дейін алтын орда, ту орда, ақ орда болып бөлінді деген мәліметтеріміз бар. Яғни бұл зерттеулердің дәлелдеуінше орда еженнің иелігі
Peki. Doğu'da, orada yiyeceğimiz iyiliği, al Batu Sami iyiliği, Ağorda yiyeceğiz bakalım. Batu Sami iyiliği, Ağorda yiyeceğiz bakalım. Yani bu fıkır ılımda makuldanıp geliyor. Şimdi, vakit öte gele, yani Ağorda ve Tuğorda'nın atauları, Roşun Kuyu'nun kürüsü kezinde, Dalalıklardan yeni baskarodun yeni kalpasan gösteri boyunca öz yerinin çıkışın orda yerinde batın batuğa baskaroğa girgen sudan baskaroğa bir sudan kalıp kettir onda yeni Joshua Bin'in deyin ortalık belki tüzgünün batu alıp yani onun yani onun şıkış Europa jalo oğluna baylanıştı yeni Ağorda ılımı Batu ulusu, yine jağın Ağorda deyip atalgan, Batu ulusu deyip atalıp kekedi. Batu ulusu deyip atalıp kekedi. Yani bu kezde, Tuğurda, jağı bir aytıp atkan Batuğa bağınışты болып калды. Batuğa bağınışты болып калды. Одан кейін Шайбанидің bizge odan kengi tarihta 14-asının ortasında tarihte arenağı Şaybani ırpağı. Ya belgeli. Al o Şaybani ırpağı Ağordağa da, Tuğordağa da, Bozordağa da eskandı katkı yok. Ol o zamanda Jekke Xandıkka belgeli degen. Şaybani tek Joshu ölüp Batu Batıska jol tostağa kelde ana. Onun basıp alğan, oğan taulap alğan jerlerin soğan bir Şaybaniğa bergen bolu kerek deyip. Деңгі мәліметтер бар. Жаңағы Абдулғазидтің түрікше жүйесіне айтылған несі жылы осыдан шығады. Яғни бізге осы жерді шайбанға тарту берген деп айтуға болады. Енді осы Ақорданың ұрпақтарының ішінде уақыт өте келе осы ол қайтыс болады, одан кейін Бату қайтыс болғаннан кейінгі кезеңде тарих сахнасына енді орда келгенін Шайбанның баласы Қызыр ханның ортаға шығуы. Яғни Шайбан ұрпағы Қызыр ханның сарай тағына отырған кезеңі басталады. Бұл кезде жаңадан Бату ұрпағының билігі анықталады. Орыс жылнамаларында ұлық ұлыстың балам атауына айналдырып жіберген жәнібектің алты ұлдасын қиратқан осы Қызыр хан. Бірақ оның да ғұмыры ұзаққа болған, ұзақ созылған жоқ. Шайбани әулетінің Тұғырда билігіне келуі бұл тоқтамыз тоқтамдағаннан кейін ғана жүзеге асады. Енді мына схемаға тағы қайтып келетін болсақ, ең бізге келген белгілі Ақорданы осы орыс ханның ұрпақтары тоқтамыз тоқтамыздың алтын ордаға осы Ақордадағы билікке келуі туралы мәліметтер бар еді біз білеміз Ақорданы алып алып Ақордадағы билікке өз аласта кейін ол алтын ордадағы тақта отырған еді яғни тоқтамыстың әмірлерінің қолдауына сүйеніп алтын ордаға бірнеше рет жорық жасап ақыр соңында Ақорданы билеткенін сүйеміз енді осы тоқтамыстың өзі де осы орда ежелінің ұрпақтарынан тарап отыр яғни дәлірек келетін болсақ орыс ханның тараған төлқожаның бадағұлдан кешірерсіңдер Тұғырданың билеушісі орыс хан мен тоқтамыс екеуі қаталас яғни екеуі бұлар төлқожаның балалары балаларының балалары төлқожаның бадағұл баласының орыс хан ал төлқожа деген баласының тоқтамыс хан сөйтіп осы тоқтамыс пен орыс хан арасындағы тайталас Ақорданың билігі үшін орыс хан қайтыс болғаннан кейін бұл билікке тоқтамыс бұл жерде Ақорданың құрылуында жалпы гүлденуінде тоқтамыстың ерекше орнын атап өту керек тоқтамыс кезінде Ақорда күшейді Ақорданың біз қазір келесі айтатын қазақ хандығын біз мысалы біз Ақорданың тікелей жалғасы қазақ мемлекетінің жалғасы қабылдайтын болсақ осы Ақорда кезінде де оның басты қалаларының бірі сығанақ болды және Ақорданың бүкіл билеуші хандарының барлығы кейінгі қазақ хандарының хандары осы Ақорда билеушілерінен тарайды одан кейін Ақордадан кейін билік Ақорда территориясына әбілқайыр ханға өтетін болса
Осы ақорданың құрамындағы этникалық топтарда, одан кейін Әбілқайыр хандығының да құрамындағы этникалық топтар сол қалды. Және Әбілқайыр ханның кезінде де орталық қала Сығанақ қаласы болды. Ол одан кейін дегенде біз қазақ хандығы құрылғаннан кейін де Сығанақ бірнеше рет осы орталық қаласы ретінде аталды. Сығанақ қазақ хандығы. Яғни сондықтан да осы ақорданы біз әрине қазақ мемлекетінің бастауы ретінде қарастырамыз. Сонымен осы жаңа айтқан ақорданың хандарынан мен ақорда өзінің керейін қазақ хандығының негізін салушылар керейін жөнінде тұрады. Енді деректерге жүгінетін болсақ, Ақорыстан ақорданы түбегейлі дербес мемлекетке айналдырды деген деректер келтірілді. Бар деректер бар. Яғни Орысхан Сығанақта хан сарайын салдырғандығы, ханның атынан ақша шығарғандығы, яғни мемлекеттің бірлеген дәуірлеген кезін көрсететін деректер. Қазақтың алғашқы қарулы қолы алаш мыңдығында жасақтап, ақ қара ала ту алып, жауға шапқанда осы Орысхан мемлекеттің. Фазалат ибн Рубей хан Исфахани Мехманнаме еңбегінде Дешті Қыпшақта жер жұмағы деп атап өтіп, Сығанақты орналасу жайы аса қолайлы, ол Дешті Қыпшақтың шекарасы Түркістанның орман ішіндегі, онда күн сайын 500 түйенің еті қуырып кешке қарай одан түйелерге қамай жүргізіп жүрған, яғни қаланың үлкен саудасы қызған үлкен қала болған. Деш және тағы да осы қала туралы Дешті Қыпшақтың атақты хандарының өзі міндетті түрде Сығанаққа жерленетіндігі тағы келтіреді. Яғни Сығанақ қаласын сол кездегі басты маңызды қала екенін көрсетеді. Осы енді мұнда жаңағы қорыта келе ақорданың территориясы, этникалық құрамы, басты қалалары, билеушілерінің барлығы кейінгі қазақ хандығының да дәл солай кездеседі. Сондықтан да біз қазақ халқының хандығы мемлекеттің бастауы деп айта аламыз. Келесі біздің мемлекет Моғолстан тарихы. Мырза Мұхаммед Хайдар Дулатидің еңбегі бар, тарихи рашиди еңбегі. Осы деректе осы Моғолстан мемлекеті туралы жазуға дайындалады. Низамаддиннің Шамидің Назафардың еңбегінде Шараф ад-Дин Али Езидидің да осы еңбегі дерегі Моғолстан мемлекеті туралы. Осы деректерге сүйене отырып, Бартов шығыс жазбаның нумизматика, эпиграфия, этнография, археология деректер негізінде зерттеу тарихын очерки жасаған. Онда да осы Моғолстандыққа қатысты мәліметтер береді. Пишулинаның монографиясын атап өтуге болады. Моғолстан тарихы орта ғасырда Қырғызстан тарихына қатысты зерттеулерге қарастырылған. Моғолстан хандығының құрылуы, мемлекеттік саяси құрылысы, этникалық топтар мен процестер, шаруашылығы, әлеуметтік қоғамдық қатынастары, көшелер байланыстары осы деректерде баяндалған. Ишулина жетісудағы тайпалардың тарихын зерттей отырып, Моғолстандағы ру тайпалардың қазақ халқының қалыптасуының соңғы кезеңдегі атқарған рөлін, этникалық процестердегі рөлін ашып көрсетеді. Моғолстанның этникалық жағынан бірігу жағынан Шығыс Түркістандағы бірнеше этносаяси бірлестіктердің болашақ қазақ қырғыз ұйғыр халықтарын топтастырды. Тарихи деректерде Моғолстан тұрғындары жалпылама моғолдар деген атаумен белгілі болды. Оған Жетісу мен Тянь Шаньның барлық түріктерге шәкірттелген тайпалары кірді. Деректер мен зерттеулерде моғол этнонимі туралы әртүрлі пікірлер айтылып, оның мәнін моңғолдармен шатастырмау керектігі ескертілді. Моғол терминін моңғолдармен шатастырмау керек. Моғол этнонимі жайында Юдин былай дейді. Дерегінде былай депті, мына жерде орысша берілген, яғни мазмұны моғол этнонимі дейді, шексіз жеріне моңғолдар алып келді дейді. Және бұл этноним сол жерлерді мекендеген моғол феодалдарының сол жерде мемлекетті нығайтуға бағытталып, сол жерге көшіп келгеннен кейін қалыптасқан дегенді. Енді келесі автор Бартов моңғолдарды моңғолдар дейді, ал Аманжолов түркілер деп береді.
Петров түркі және моңғол тайпаларының қосындысы конгломерат деп көрсетеді. Ал ең кейін оларды ерекше этникалық қоғам ретінде санайды. 14-15 ғасырлардағы жетісуде ұлы жүздің жетекші тайпалары болған жалайыр, есім, дулат, қаңлы, шапырашшыларында өмір сүргендігі белгілі. Өткен деректерде қыпшақ, найман, қоңырат, есім, керей, жалайыр, арғын тәрізді ірі тайпалар өкілдері қатынады. Яғни бұл айтылған тайпаның бәрі жетісуде мекендері, яғни моғолстан мемлекетінің құрамында. Масуд ибн Усман Бухистани, Камал ад-Дин Динай, Шади, Мырза Мұхаммед Хайдар, Махмуд Иен Вали, тағы да басқа шығыс авторларында да осы шығыс дешті қыпшақ пен түркістандағы ру тайпалар бірдегендіктен кейде өзге қазақтар қазақтар немесе қазақтар деген атаумен кездеседі. Рашид ад-Дин осы моғолдарды екі тармаққа бөліп қарастырады. Біріншісі жалайырлар дейді, яғни жалайырлар бастаған рулар, екіншісі керейлер бастаған рулар дейді. Бағдарлама кітабында да жалайырларды ертеде моғол деп атаған. Мағауин өзінің шыңғысхан және оның заманы атты кітабында үзінді келтірсек былай дейді: қайткенде де шыңғысхан өз ұлысын еке моғол ұлысы деп атаған дейді. Яғни моғол деп отырған көшпелі тайпалар моңғол емес, ұйғырда емес, өзбекте емес, түрік тілінде сөйлейтін сол жердің тарихи заманнан келе жатқан тұрғын халқы дейді. Қарап отырсақ сонда моғолстан сол моғол тұрғындарының атауынан шығып отыр. Моғолстан мемлекетінің халқы моғолдар болды. Соның атынан шығып отыр. Моғолстан мемлекетінің тарихын, ондағы этникалық құрамын, соның ішінде жалайыр тайпасының рөлін соңғы кезде баса айтып жүр. Аристотельдің пікіріне байланысты моғолстандық жалайырларды шағатайлықтардың ұрпағы деп санауға болмайды дейді. Моғолстандық жалайырларды аристотельдің пікіріне байланысты осындай пікірім бар, шағатайлықтардың ұрпағы деп санау дұрыс емес. Моғолстан жерінде ең алдымен қазақ халқының жеке шаңырақ көтеріп тәуелсіз мемлекет болып құрылғандығын, моғолстан құрамындағы қырғыздардың саяси бірлестігі ретінде ұйытуын, өзбектер мен қырғыздардың ұйғырлардың жұрт ретінде қалыптасу процесін дулат айқын көрсетіп бере алды. Моғолстан өмір сүрген жылдары тарихи аренаға жаңа мүмкіндіктер дүниеге келіп бой көтеруі тарихи тұрғыдан бұл объективті процесс болатын. Кешеуе атап көрсеткендей моғолстан 1.5 ғасыр бойы өзінің саяси шеңберінде, яғни 14-ші ғасырдың ортасы мен 16-шы ғасырдың басында үш бірдей түркі халқының, атап өтсек қырғыздардың, қазақтардың, өзбектердің қалыптасуын аяқтаған мемлекеттік құрылым болды. Шынымен ақ осы моғолстанның құрамынан келуі және тегін бойынша қазақ хандығының құруы, олардың құрамындағы бір халықтардың қырғыздар мен қырғыздарға кетуі белгілі. Ишулина моғолстан терминінде деректері екі түрлі мағынада қолданылатындығын айтады. Біріншісі моғолдар жайлаған аймақтың, екінші моғол хандарының мемлекеті деген ұғыммен байланысты дейді. Шынымен айтсақ бұл енді шынымен ақ моғолдар жайлаған аймақ шынымен ақ моғолстан аталғанда анық ен моғол хандарының мемлекеті деген ұғымды беретінді ашып көрсетеді. Моғолстан мемлекетінің атауымен қатар ұлыс деген термин де қатар қолданылып отырған. Аристотельдің пайымдауынша жалайыр тайпалардың арасында дулат алуан тайпалары рулары кездеседі. Аңдас руының ішінде қара қырғыздар да бар дейді. Зерттеушінің пікірін қолдай отырып моғолстан хандығының этникалық құрылымында жалайыр тайпаларының орын алғандығын байқауға болады. Сонымен мінекей осылайша осы моғолстан мемлекеті туралы қорытынды жасайтын болсақ, біріншіден бұл жетісу жерінде құрылған мемлекет қалпына келтірілгеннен кейін және ол жердегі құрылған тайпалар себебі жаңа айтып отқан бүгінгі қазақ халқының руларында кездесетін негізгі рулар және бұл тайпадан осы моғолстанға барып қозыбас жеріне қазақ хандығының құрылуы және кейін сол қазақ хандығына да осы жердегі тайпалардың қосылуы қазақ хандығының құрылуына маңызды мемлекеттің белгілі бір дәрежеде құрылуы болған деп қорытынды жасайды. Енді келесі мәселе мына Әбілқайыр хандығы туралы жаңа мен жоғарыда келтіргендей
Ақ орданың орнына кейін әбілқайыр ханды жоқтырылады. Яғни 14-ші ғасырдың ортасында, яғни 1400-1468 жылдары осы Шайбан ұрпағы әбілқайыр таққа отырады Ақ орда жерінде. Ең біріншісі оның Ора аймағында болады, кейін астанасын сығанаққа көшіреді. Жошы әулетінің арасынан бұл кезде қырғыздар, тақ үшін қырғыздар болады, сол тақ таласы кезінде әбілқайыр алға шығып, жеңіп шығып қолтаққа отырған еді. Жошы ханның 5-ші ұрпағы Шайбан ханның баласы ұрпағы дейміз. Одан кейін әбілқайыр хандығында ең бірінші атап өту керек нәрсе, сол мемлекеттің құрамында әбілқайыр хандығы құрылған кездегі халық сол бұрынғы Ақ орданы мекендеген халықтар. Әбілқайырды қолдаған халықтардың арасында қият, маңғыт, чинбай, жан, табғұт, дүрмән, күші, ұзатшы, найман, убай, таймас, тағы да басқа деген ұйғыр, қарлық, түйсін, қоңырат деген сияқты көптеген тайпалар болды. Осы шаруашылық тұрмысы, тұрмыс салт жаңа туыс тайпалар одағының дерекөздері 1466 жылдардан бастап жинақ хаттың өзбек деп аталған деректері өзбек деп аталады. Бұл кезде ол халықтың аты емес, тек саяси мағынада қолданылған өзбек деп. Енді өзбек атауының шығуын кезінде өзбек ханымен байланыстырылады. Өзбек ханы білесіз, Алтын орданың кезінде болды. Сол өзбек ханын сол мемлекеттің тұрғындарын біз өзбектермін деп айтып кеткен. 15-ші ғасырдың 30-шы 40-шы жылдары әбілқайыр хан Мауреннахр және Сырдың ортасында қалаларға бірінші орын жасай. Тобыл өзенінің бойында Шайбани әулеті Махмұт қожаны, Хорезмді Махмұт хан және Ахмет хандарды Тоқай темір ұрпақтарын жеңеді. Сөйтіп сығанақты өзінің астанасына айналдырады. Әбілқайыр хандығының бірнеше аты болды. Ол өзбек болсы, Шайбани болсы, Қыпшақ хандығы, өзбек ханды, әбілқайыр болсы, әбілқайыр хандығы деп аталды. Себебі бұл жерден әбілқайыр 40 жыл жерді басқарады. Оған байланысты туындаған болу керек. Өзбек сонымен өзбек сөзі Алтын орда заманында Мұхаммед өзбек ханмен тікелей байланысты сөйлем шыққан еді. Оны қолдағандарды кейін 1512-1540 жылдары билік құрған кезде бастапқыда оны тек қолдағандарды, кейіннен билігі күшейе келіп бүкіл дешті қыпшақтағы түркі тектес және түркіленген моңғол тайпаларын өзбектер өзбекхан деп аталып кетті. Сол кезде дешті қыпшақ тайпалары өзбектер батысы Қырымнан шығысы Сібір Алтай аймағына дейін көшіп қонып жүрді. Яғни олардың тек көшпелі болды деуге де болмайды, яғни қалалық жерде де отырықшылық дамыды, далада көшпелі шаруашылығы дамыды. Тайпалар шығуы әртүрлі болғанымен Аспикентидің Маджума Тавари еңбегінен көрсеткендей жергілікті түрік және Шыңғыс хан жаулаушылығы заманында келген тіптен тіптен моңғол тайпалары болды. 14-15 ғасырларда өзбектердің саяси тарихы дами түседі. Алтын орданың ыдырау кезеңінде бір мемлекет бірнеше хандықтарға бөлінуге жоғарыда сөз болды ғой. Міне осылай басқа хандықтардың арасында өзбек әбілқайыр хандығында өзінің бір ерекшелік жағдайы болды. Осы елдің оң жағында өзбектер атауынан бөлек татар этносының қалыптасуда орын алса, елдің сол жағындағы аймақ өзбек атауы деп көшпелі өзбектер деген болды. Бұлар осы өзбекмен көшпелі өзбектер кейін қазақ этносының қалыптасуында да маңызды рөл атқарды. Әбілқайыр хандығында 92 баулы түрік тайпалары болған, 92 ру түрік тайпалары болған. Сондықтан да әскерде осы өзбектер 92 баулы мемлекеттер деп атанды. Сонымен осы өзбектер мәселесін жан жақты анықтау, шешу біздің қазақ хандығы тарихын қазақ тарихында ашып тануда маңызды рөл саналады. Хандық әлсірегеннен кейін, әбілқайыр хандығы әлсірегеннен кейін оның ойраттарымен соғысына жеңілісі, кейін өзінің қайтыс болуы сөйтіп хандықты әлсіретеді, оның алдында ғана
өзі тірі кезінде тірі мәдениетке еріп кеткен бірнеше мың қазақ кетіпті, әлсірей бастаған. Одан кейінгі бірнеше халық. Неке қысқаша осы енді бекіту сұрақтары ұсынылып отыр. 15-16 ғасырларда шығыс жетісудағы саяси жағдайдың өзгеруіне қауіпті факторлар жатып беріңіз. Моғолдардың қазақ хандарымен байланысын көрсететін көшпелі өзгертілген кімдер моғолдардың этникалық жері туралы баяндап беріңіз. Осындай сұрақтар қойылып отыр. Бұны екіншіден жауап беретін боласыздар. Әдебиетке сұраныстар берілді. Жақсы, осымен дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.